Нәзік бас. Е, ол мен кеспейді ғой, ұрады ғой. Басымен ұрады. Арғы жағымен ұрады. Мынаның суын ағызатын жер қайда? Е, же, мә, алма же. Фу, құрттап кеткен ғой анау. Е, құрттаған тәтті болды қайта. Не қылды? Ағаш кіріп кетті қолыма. Немене? Ағаш кіріп кетті қолыма. Ой, ешнәрсе қылмайды ол. Өліп қалмайын ба енді? Ой, өлмейсің. Ой, мынау талып бара жатыр. Скорый шақыр. Тамақ же, Азамат. Тарелкаға сап бермейсіздер ма? Ой, мамочки. Кет жынды. Е, жиен, сен осы қызың бар ма? Қызым бар. Е, кетші сен, өзің қыз сияқтысың ғой. Кетші бар, апшуымыз бар, еркекпіз ғой. Тікенді алдым, тікен. Е, родной, е, апшуымыз бар, еркекпіз, родной. Отвечаю, е, апшуымыз бар, еркекпіз. Алло, сенің қызың менде. Немене? Қызды босатып одан да мына мені алып кетіңдер. Сенің қызың менде. Ха-ха, қазір мен ол қызбен жүрмеймін. Сенің қызың менде. Қайсысы енді? Айгүл ма, Салтанат па? Сенің қызың менде. Ха, мен сенің дауысыңды суретке түсіріп алдым. Сенің қызың менде. Ха, ол қыз вирус жұқтырып алған. Сенің қызың менде. Ал сенікі менде. Сенің қызың менде. Братан, сіз басқа нөмірге хабарласып тұрсыз. Сенің қызың менде. Неше сағат қалып атсыңдар? Сенің қызың менде. Хорошо, 3 мезгіл тамағын беріп жүріңдер. Алдың ба 100 теңгені? Алған жоқпын. Мына шайнек сатып ақша істейік онда. Шаң болып қалған ба мына жері? Не болды? Ей, сен ба кальян шегіп тұрған? Ха-ха-ха-ха-ха, мен джинмін. Е, сен джинбесің ба? Е, салмын ғой. Е, сен джинсің ғой, е. Е деймін. Е, сен джинсің ғой. Е деймін, зай. Сендер мені шайнектен босаттыңдар. Бір тілек айтыңдар. Бірінші тілегіміз, ауырма, сырқама, аспаның ашық болсын, сабағың 5-ке оқы. Ой, мал, ондай тілек емес. Онда бізге бір уақыт бер. Жаңа біз ақшадан қысылып тұр едік қой. Е, не тілейтін болдыңдар? Так, бізге онда гольфтің таяғын бер. Е, орындалды. Рахмет. О! Егер де біз фельдшер болып кетсек. Кешіріңіз, сіз Борат емессіз ба? Борат? Иә. Ой, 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 ой. Малға теңеш, малға, хайуанға теңе, Боратқа теңегенше. Аяқ киім шешпейсіз ба? Аузың жап. Қай жер? Мына демей, нақты айтсай, басекең түсінбей жатыр ғой. Не жеп еді кеше? Рашки. Қалды ма? Иә. Ысытып жібересің ба біз? Так, ауыра ма мына жерден бассам? Мына жер ше? Ауыра ма? Ауыра ма? Ауыра ма? Осы жер екен. Ауырып жүрген ғой. Мынаны тамаққа дейін ішесің, мынаны тамақтан кейін ішесің, мынаны тамақпен бірге ішесің, мынаны сұрап өткен ба? Өтіп кеткен. Осыны да ішесің. Түнде жатасыз ғой, сол кезде анау беліңіз жөтелмей ма? Жөтеледі. Вирус деп жазып жіберемін ғой. Тағы да дәрілер бар, сіздерге жазып берейін списокке. Мынаны ертең аптекаға апарсаңыз, береді. Егер де мен нервный болсам. Братишка, шаш таразсың ба сен? Жоқ, мен братишка емеспін. А, чё, чё. Басың оң жаққа қарай сеш. Оң жаққа қарай! Майстер. Майстер! Мынаны шамалы өлтіріп алдым. Ауызбен істеп жатқаныңыз не? Саламатсыз ба, ағай, мен асығыс едім да, тез-тез шашымды алып бересіз ба, болыңызшы. Рахмет, ағай. Еңкей. Еңкей. Еңкей әлде де. Еңкей. Аяғым қасып жүрші. Әй! Неге? Просто так. Брат, мен отырмаймын ба жаққа? Ой, аға, рахмет, шашым әдемі болып қалды. Келесі. Алатау, Телепас, Колыма, Биг Фам, Қарасу, Паранойя, Артаке.